Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мерлан Алтынбек. Ақтөбе футбол клубының директоры Дмитрий Васильев 300 миллион тенге жымқырды деген күдікпен ұсталды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро хабарлайды. Бүгін таратылған ақпаратқа сәйкес, Васильев заңсыз сыйақылар төлеу арқылы бюджеттің 300 миллион тенгеден астам қаражатын қымқырған. Клуб директоры бүгін уақытша ұстау қапасына қамалды. Мәліметке сай, Васильев өзіне сыйақы мөлшерін өзі анықтаған. Оған қоса жаттықтырушылар мен футболшыларға ел біріншілігінің бірінші кезеңінде алтылыққа енген үшін заңсыз 69 миллион тенге сыйақы жазғаны белгілі. Болды. Оның 15 миллион тенгесін Дмитрий Васильевтің өз алған. Донецк Халық Республикасы құрылымның қатарында Украина әскеріне қарсы соғысы деп айыпталған Максим Ермолов 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот осындай үкім шығарды. Жазасын жалпы тәртіптегі абақтыда өтейді. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Іс материалы бойынша Максим Ермолов 2014 жылдың қыркүйегі мен 2015 жылдың ақпан айы аралығында Донбасқа барып қақтығысқа қатысқан. Донбастағы әскери бөлімді күзеткен. Ермолов былтыр ақпанда Қазақстанға оралғанда ұсталып, оған қылмыстық кодекстің 172 бабы бойынша айып тағылған. Қалада әлі газ тапшы. Газ құю бекеттерінде жүргізушілер сағаттап кезекте тұр. Бір апта бұрын көгілдір отын мәселесі толығымен шешіледі деген облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшыларының уәдесі әзірге орындалмай отыр. Әсел Салимова тарқатады. Қаладағы газ тапшылығы әлі шешілмей тұр. Көлік жүргізушілері шаһарды шарлап шаршаған. Темір тұлпарларына асығыс газ қондырғысын орнатқандарынан ұлиды. Бүгін бірнеше бекетті аралаған көлік иелері көгілдір отынды бір жерден ғана тапқан. Кейбір бекеттерде мүлдем жоқ. Енді бірі қолма-қол ақшаны қабылдамай, тек талон арқылы беріп жатыр. Халық айтады ғой, балық деген басына шіреді деп. Ну, наверное, руководство такое. Ой, уже бір жеті болып қалды дейм осы. Бүкіл кеше іздеп едім, бүкіл жерде жауап тұрды. Газ жоқ, газ жоқ, газ жоқ. Кеше. Бүгін енді мынау тік жаңа келтір едім, көп іздеген жоқпын осы. Сол жағы енді кіріп шыққан іздеп көріп едім, дәл тап болдым. Е, күнде аламын, күнде аламын, мен күнде аламын. Ұзай болса бір екі сағат сол заправкаға кетеді осындай болады. Қаңғып жүрген осы іздеп. Ой, мынау заправка, мынау ГСЗ ма, постоянно по талонам. Вот, көрсім мұнда, потом ана Санқыбайда, Жылғарадокта, әртүр қалан қанды көресің ғой. Талон дейді, бізде талон жоқ бір жерлерге барса. Кеше бүкіл жерде болған жоқ басшы. Барған жеріме талон болды мен, бір 5-6 жерге барған шығармын тәшке. Бәрі жауық тұр. Мұндай жағдай биыл қалада бір емес бірнеше рет қайталанды, ал жауапты тұлғалардың уәделері орындалмай отыр. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Айбек Қайыр бір апта бұрын газдың көп ұзамай жеткізілетінін айтқан еді. Алайда газ тапшылығы қалада жойылмай тұр. Бүгін басқарма басшылары көлік жүргізушілерінің бас ауруына айналған газ мәселесінің ай соңына дейін шешілетінін жеткізді. Қараша айына беріліп отқан энергетика министрлігінен 5500 тонна, оның 3300 тонна СМПС-дан, 900 тонна Қазақ-Ойыл Ақтөбеден, қалған 800 тонна Атырау мұнай өңдеу зауыты мен 500 тоннасы Теңгешевройл компаниясынан. Ал бізде жергілікті зауыттардан беріліп отқаны жалпы 4200 тонна. Жергілікті зауыттардан алып отырмыз. Қалған 1300 тонна резервте ол Атырау облысынан алынады. Қалада 42 газ құю бекеті бар. Олардың 22-сінде белгіленген кесте бойынша еркін сауда айналымы болып жатыр. Барлық жерде газ құны 45 теңгеден. Ал бағаны одан әрі асырмау үшін әзірге шаһарымызда жергілікті зауыттардың өнімі сатылып жатыр. Себебі Атырау өңірінде көгілдір отын бағасы қымбатырақ. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Месайдов пен Морозов көшелердің қиылысындағы су тарату бекетінде диаметрі 600 мм болатын құбыр жарылып кетті. Салдарынан бүгін қаладағы Тұрғындар қалашық ауданындағы Изет Батыр көшесі мен Әбілқайыр хан даңғылында салқын су болмай қалды. Дегенмен Ақбұлақ акционерлік қоғамының жұмысшылары мектеп, балабақша, әкімдік секілді әлеуметтік нысандар сусыз қалған жоқ деп сендіріп отыр. Диаметрі 600 задвижка Месайдов пен Павлик Морозов көшесінің қиылысында су істен шыққан. Апатты жағдай, апатты жағдай істен шыққан. Сондықтан біздер ана срочно шара қолдануға тура келді. Сонда бізге ана ограничение подачи воды, судың берілуі, ана жарты сағатта самал ограничение болды. Жарты сағатқа 30 минутке. Соның ішінде банағы Есет Батыр көшелері, сосын Абылқайыр хан көшелері, Жылғарадоктың банағы высотный үйлері, биік үйлер. Басқа мекемелер стратегический важный дейміз ғой, таяқ
Облыстың инвестициялық ахуалы мен экспорттық әлеуеті қандай? 2017 жылы қандай жаңа жобалар ашылмақ? Бұл туралы бүгін индустриалдық инновациялық даму басқармасы мамандары баяндап берді. Олардың айтуынша, жыл басынан бері өңірімізге 100-ге жуық инвестор келіп, өз жобаларын ұсынған. Соңғы 5 жылда облысқа 12,6 миллиард ақыш доллары көлемінде инвестиция тартылған. Бұл қаржының 4,7 миллиарды шетелдіктердің үлесінде. Өңірімізбен тығыз байланыс жасайтын ең белсенді елдер қатарында Ресей, Түркия, Нидерланд пен Қытай бар. Ең біріншіден Ақтөбе облысы экспорты жағынан бізге айтып кететін болсақ, барлық тауарларды осы өңірдің орналасуына байланысты, Ақтөбе облысының өңірін орналасуына байланысты, біз Ресей мемлекетімен шекараласпыз. 1000 шақырымнан астам шекарамыз тоғысып отыр. Бұнда экспорттық бізде хром рудасы, ферросплав өнімі, сосын Актюбинский завод хромовых соединений, яғни барлық 90%-дан астамы өнімін экспортқа шығарылады. Шетелдіктердің қатысуымен алдағы жылы да бірқатар инвестициялық жобалар жүзеге асырылмақ. Олардың ішінде цемент, никель зауыттары, тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдеу кәсіпорны бар. Ал жылдың соңына дейін құны 10 миллиард теңгені құрайтын өндіріс орындары ашылмақ. Бұл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына сый, дейді Дархан Ермағанбетов. На машинаның дөңгелектері, тозған дөңгелектерін өңдеу, одан қайтадан басқа травма безопасный дейді ол, яғни біздің Ақтөбедегі қаламыздың ішінде әрбір үйдің орналасқанда спорт алаңдары салынады ол. Сол спорт алаңдарында травма безопасный покрытие деген өздеріңіз көріп жүрген шығарсыз, әртүрлі бояумен боялған балалардың ойнауына арналған және де спорттық алаңдарға арналған сондай қалай төсенді шығарады. Аймақтар мен мемлекеттер арасындағы байланысты нығайту мақсатында қалада Ақтөбе Инвест 2016 атты 4-ші инвестициялық форум өтті. Бұл шараға әлемнің түкпір-түкпірінен келген 500-ден астам адам қатысты. Нәтижесінде 14 мемлекетпен меморандумға қол қойылып, 4 келісім шарт жасалған. Олар қалалық жедел және шұғыл медициналық көмек бекеті, қонақ үй, кемпинг пен ауыл шаруашылығы өнімінің көлік-логистикалық орталығы, аквапарк пен мұз сарайының құрылысы. Тапса несі компаниясы ол тасол, яғни басқа да машинаға керекті сұйытқыштар, химиялық сұйытқыштар шығарады, полиэтиленді пакеттер шығаратын, сонымен қатар биг бэк дейді, қазіргі қалай тоға тонны, бір тоннаға дейін жүк артатын болса, оны тасымалдауға арналған жұмсақ контейнерлер. Ең ірі проектінің бірі ол керамика шығаруға, Зерде керамика деген компания. Облыс территориясы бойынша елімізде 2-ші орында, Азия мен Еуропаның арасын жалғайды. Елдегі автомобиль, әуе және темір жолдары басым бөлігі облыс арқылы өтетін болғандықтан транзиттік аймаққа шетелдіктердің қызығушылығы зор. Оларды көлік әлеуеті, минералды шикізат пен энергетикалық ресурстар қызықтыруда. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Сапар автовокзалының қызметіне тәртіп орнатылсын. Бұл бүгін біздің редакцияға шағым айта келген ақтөбелік тұрғын Елизавета Брезенің талабы. Ол 2 күн бұрын баласын жолға аттандырамын деп автовокзалдағы автобус жүргізушілерінің бірінен дөрекілік көрген. Әйел прокуратураға арызданды. Оқиғаның мән-жайын тілшіміз айтып береді. Елизавета Брезенің Сапар автовокзалының қызметкерлеріне өкпесі қара қазандай. Даудың басы өткен жексенбіде басталған. Әйел кіші ұлын оқуға Орынборға шығарып салмақ болып автовокзалға барған. Автобус билетте көрсеткен уақытынан кешігіп келіп, жолаушылар жапа тармағай көліктің жүк бөліміне сөмкелерін сала бастаған. Бұған жүргізуші ашуланып, таяқтың бір ұшы Елизавета мен оның үлкен ұлына тиген. Жүргізушімен жанжалдасып қалса да, әйел кіші баласын сол автобусқа отырғызып жіберген, бірақ кейін өкініп қалды. Көлік иесі жол бойы балама тыным бермеген, дейді шағымданушы. Он несколько раз в течение дороги там, видимо, как он садился в автобус, подошел, сказал, потом еще там несколько раз. Жүргізуші жол бойы ұлыма тиісіп маза бермеген. Жолаушылар балама құдай үшін жауап бермеші, Орынборға тыныш етіп алайық, жолда бір нәрсеге ұрынып қалармыз деп жалынған. Мұндай адамды халықаралық бағытта жолаушы таситын автобусқа отырғызған кім? Елизавета ертеңіне жағдайды айтып, автовокзалдың әкімшілігіне жолыққан. Мекеме директорының орынбасары Александр
Александр Хлюстов арызды қабылдап шешеміз деп шығарып салған. Азаматша мұнымен тоқтамай, қалалық прокуратураға да шағым жасып кетті. Я хочу добиться того, чтобы этого водителя сняли с рейса. Мен ол жүргізушіні сол рейстен алғызбай тынбаймын. Сапар автовокзалында тәртіп орнағанын қалаймын. Өйткені мен 2 жыл бойы Храмтауға тұрақты қатынадым. 2 жыл бойы жүргізушілер мен кондукторлардың жолаушыларға үнемі дөрекі сөйлейтінін байқайтынмын. Сапардың басшылығымен байланысу мүмкін болмады. Директор орында болған жоқ. Ал оның орынбасары Александр Хлюстовпен телефон арқылы сөйлескенімізде оқиғаның мән-жайынан хабардар екенін, істі қарап жатқандарын айтты. Директор келген соң мәселенің мән-жайын шешеміз. Қазір ештеңе айта алмаймын. Қоғамдық көлік қызметкерлерінің жолаушылармен дөрекі сөйлесетіні шындық. Енді қалалық прокуратураның қандай нәтиже шығарарын уақыт көрсетеді. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бірнеше айдан бері ағадал еңбек ақымызды ала алмай жүрміз. Бүгін редакциямызға хабарласқан қала тұрғындары осылай деп шағымданды. Олар қаланың санитарлық тазалығына жауап беретін күл қоқыс жинайтын қарапайым жұмысшылар. Шілде мен тамыз айлары үшін еңбек ақыларын талап етіп отыр. Мына ашынған жұрт қала тазалығына жауапты адамдар. Кастор жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 20-ға жуық жұмысшысы 2 айлық жалақыларын ала алмай жүр. Әрқайсысының отбасы бар, пәтер жалдап тұрады. Олар аталмыш мекемеде 7 жыл бойы жұмыс істеген. Жұмысшылар көше сыпырып, қоқыс жинап келген. Зарплатамызды берген жоқ, осы істедік, нет. Күнде ертең, күнде ертең. Сосын ана нелерге бәріне бердік, никакой ответ неткен жоқ олар. Біреуде даже келіп не заинтересовались. Квартирде тұрамыз, даже квартирға төлейтін ақша да болмай қалды. Ондай да не болды. Оған бәрі бір ол да. Майдың аяғының 31-де жұмысқа орналасты, осы жерге кірдік. Бізге айлықты кешіктіріп берді. Менің енді алатын 27300 теңгем бар. 4 баланың анасымын. Енді алдап соққан несі қалды. Сол енді мен сіздерден көмек сұраймыз. Еңбегіміз осы көше тазалау, бұрын Ақтөбе ажырда жұмыс жасадым. Ол жер жүзіне жабылып қалды. Одан кейін біз мына костерға өттік. Сол енді біздің қалған айлықтарымызды бермей отыр. Мен де 3 баланың анасымын. Осы 4 жылдан бері еңбек етіп келе жатырмыз. Е мына жұмыс мына ала алмайдық. Апрельден бастап 3 айлығымызды ала алмай отырмыз. Сол енді айтып жатырмыз ғой, сол ала алмағасын осылай сіздерге қиналып не істеп отырмыз. Енді берсін айлығымыз, не болғанмен жақсы еңбек етіп жатырмыз. Соны бізге түсіндіріп берсін. А егер түсіндіре алмаса, біз одан кейін де ізденеміз коллективімізбен бәріміз. Сол әрмен қарай полиция бар, ол не бар, енді не болғанмен еңбегімізді, маңдай терімізді беру керекпіз. Пенсияға шығуыма августта шығамын 2017-те. Семьямды асырау керек. Ал Кастор мекемесі болса, қаражатты Ерхат жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі төлеуі тиіс дейді. Өйткені Кастордың қызметі әзір тоқтап тұр. Биыл тендер болмағасын 2 мекеме келісімшартқа отырып, 20 жұмысшыны Ерхат жолдары мекемесіне аударған. Енді 2 ортада еңбекқорлар кімнен ақы дауларын білмей отыр. Бұл 20 адам менің компаниямда сәуір айына дейін жұмыс істеді. Кейін Ерхат жолдары серіктестігіне ауысты. Келісім шарт бойынша осы мекеме қалған қарызды өтеуі тиіс. Бізге де Ерхат жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1 951 000 теңге бере жақ. Мен өз ақшамды өндіріп, жұмысшылар алдында бере жағым жоқ екенін дәлелдеу үшін сотқа бердім. Басқа амалым қалмады. Бұл мәселеден облыстық еңбек инспекциясы да хабардар. Жұмысшылар бірнеше рет барып көмек сұраған, алайда мәселенің шешілмегенін айтады. Аталмыш ведомстводағы жауапты мамандардың барлығы жиналыста. Жұмысшылардың мардымсыз жалақылары қашан төленетіні белгісіз. Олар айналдырған 40 000 теңге айлығын сұрап, күн сайын мекеменің есігін тоздыруға дайын. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де хабарларымыздың бейне жазбаларын YouTube.com сайтындағы Рика Тв арнасынан көре аласыздар. Амандықта, дидарласқанша.